сазан балықты осы жолы басқаша пісіреміз. Алдында мен судактан пісірген балығым осындай өте көп просмотр жинаған, ал енді сазанды көрейік, қанша оқырман көреді екен. Әуелі осылай жаңа қуыруға ыңғайлы болу үшін турап, жақсылап тұздап қоямыз. Одан кейін мен бір танысыма осылай пісіріп көрші, үрбіш дегеннен кейін бір пісіріп көрейін дедім. Бірінші суға батырады екенсіз, одан кейін ұнға малайсыз, сосын қайтадан суға батырасыз, қайтадан ұнға малып аласыз. Яғни сырты кәдімгідей ұн болып тұру керек қой, жай ғана ұнға батырмайды екенсіз. Сонда сырты хрустящий болып қытырлап зор піседі деген ғой. Сөйтіп жаңағы қатты отта емес, жаңағы орташадан сәл жоғары отта қызарғанша осылай қуырып алдым. Енді болады былай, бірақ маған өзіме аса қатты ұнаған жоқ. Баяғыда судакты быламыққа істеп әдемілеп тұрып қуырған едім. Өзіме сол әдіс ұнады, мына әдіс өзіме ұнаған жоқ. Егер де қайталап көремін десеңіздер, бір кішкене бір 4-5 бөлігін осылай қуырып көріңіздер, бірақ шынымен де сырты қытырлақ болып шықты.